саламатсыздар ма? Қазіргі таңда біздің білім алушыларымыз жас зерттеушілер ғылыми жоба байқауларына жиі қатысуда. Осы орайда сіздерге ғылыми жобаны қалай тақырыбын таңдап аламыз, қалай жазамыз, осы турасында сіздерге өзіндік іс тәжірибемді бөліскім келіп отыр. Біздің бүгінгі осы тақырыптағы әңгімеміз ғылыми жоба жазушы мектеп оқушыларының жетекшілеріне де, білім алушыларға да және студенттерге де арналады. Жобаны жазудағы әдістемелік көмекті үйретуші мен Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің аға оқытушысы Ұлықпанова Алия Жолдасқалиқызы боламын. Ең алдыменен ғылыми жоба жазудағы басты біздің мақсатымыз қандай? Осы мақсатты біз жақсы білуіміз қажет. Оған ғылыми жобаға жазуда қандай талаптар қойылады? Ол талаптар сіздерге келетін байқауды ұйымдастырушылардың ақпаратты хаттарында ережелерінде көрсетіліп отырады. Осы ережеден біз тыс кетпеуіміз қажет. Осы орайда төмендегідей міндеттер туындайды. Ең алдыменен сіз қандай бағытта ғылыми жобаны қорғағалы отырсыз, сізді қандай тақырып қызықтырады. Ең алдыменен тақырыпты айқындауымыз қажет. Одан кейінгі кезекте тақырып айқындалғаннан кейін сіз нақты қысқа нұсқа өзіңіздің тақырыбыңызды ашатындай жоспар құра білуді үйренуіңіз қажет. Осы орайда сіздің барлық жұмысыңыз зерттеу күнделігінде толтырылып отырады. Осы бағытта жасалатын жұмыстар жөнінде де біз қазіргі сағатымызда сіздерге ойымызды бөлісетін боламыз. Сонымен қоса жалпы ғылыми жобаны жазуда сіз өзіңіздің тақырыбыңызға қатысты қандай зерттеу еңбектері бар, қандай монографиялық зерттеулер қорғалды, осы дерек көздерді, библиографиялық көрсеткіштерді немесе ғаламтордан алынатын ресурстармен жұмыс жасау жолын үйренуіңіз қажет. Сонымен қоса осы ғылыми жобаға қатысты қосалқы тағы да бір қажетті құжаттар керек болады. Ол аннотация, ол пікірлер осы төңірегінде де біз сіздерге үйрететін боламыз. Сонымен қоса сіздің нақты меңгеруге тиісті бір жайттарыңыз ғылыми жобаның жазылып болғаннан кейін де жазу барысында да сіз техникалық тұрғыдан дұрыс рәсімделуін міндетті түрде ескеруіңіз керек. Және біздер сол ғылыми жобаның жоспарға сай жазылуын міндетті түрде көздеуіміз керек. Ғылыми зерттеу жұмысының өзінің нақты кезеңдері баспалдақтары болады. Ең алдыменен жас зерттеуші ғылыми жетекшісімен немесе пән мұғалімімен бірлесе отырып жобаның тақырыбын таңдайды. Жоғарыда айтып өткенімдей, жоба жазу барысында бірден күнделік толтырылып отырады. Ғылыми жұмыс жазылады және қорғауға дайындық жүргізіледі. Міне осы кезеңдерді біз бірге өткеретін боламыз. Ал ғылыми жетекшіге қандай талаптар қойылады? Әрине жетекшісі ғылыми жобаның тақырыбын берерде өзі де сол бағытта нақты терең мол білімі болуы қажет. Өзінің де жеткілікті дайындығы болуы керек. Тақырыпты жетекшінің өзі жете түсінгені жөн. Және жоба жетекшісі білім алушының сол ғылыми жобаны жазуға, дайындауға, қорғауға дейтін ықыласы мен қызығушылығын оята білуі қажет. Ешқандай қызығушылық туындамаған жерде жобаны дұрыстап қорғап алып шығуда әсте мүмкін емес. Сонымен қатар, ғылыми жоба тақырыбының бір сарынды, бірнеше жыл қатарынан қорғалып жүрген жаттанды қайталама жұмыс емес, міндетті түрде жаңашылдығы басым болуын басты назарда ұстағанымыз жөн. Ең алдыменен ескеруге тиісті жайт бұл тақырып. Тақырып бұл ғылыми жобаның ең басты өзегі болып табылады. Әрі ол жобаның бағытын айқындайды. Тақырыпты қоя білуде үлкен шеберлікті қажет етеді. Тақырып нақты, қысқа, нұсқа, айқын формада құрылуы қажет. Ғылыми жоба тақырыбы
екеу бір-біріне сай мазмұнын ашатындай болуы қажет. Сонымен қатар тақырып бойынша ғылыми деректердің, әдебиеттердің өзін таңдап ала білгеніміз жөн. Ал тақырыптың өзекті, өмірдегі ең бір көкейкесті мәселелердің шешімін таба алатындай болуына біз тағы да назар аударғанымыз жөн. Енді осы біз ғылыми жобаның нақты мазмұны қандай болу керек, оны техникалық жағынан рәсімделуімен қатар түсіндіріп отырамыз. Ең алдыменен ғылыми жобаның мұқаба бетінде сіздің өзіңіздің жалпы қай елден, қай өңірден, қай оқу орнынан, немесе қай мектептен шығып отырғандығыңыз ол міндетті түрде көрсетіледі. Ғылыми жобаның сіз қатысатын бағыты қандай? Мәселен, ол сіз бір техникалық бағыт бойынша ма, немесе жалпы қазақ әдебиеті этномәдениеттану саласы бойынша кетуі мүмкін. Осы жағын ережеде қандай бағыты көрсетілді, сіз осыған сай жазуыңыз қажет. Сонымен қатар, біз осы қазақ әдебиетіне қатысты ғылыми жобаға, мәселен, мынандай тақырыпты алуымыз мүмкін, осы бойынша түсіндіргім келеді. Біздің мысалға алып отырған тақырыбымыз жалпы фольклордағы ертегілер мен аңыздық прозадағы шығыстық мотивтер деген бағытта алғым келіп отыр. Мұқаба беттің өзінде сол жобаны жазушы авторлар аты жөні, егер оқушы болса сыныбы, мектебі, қаласы, жоғары оқу орны болса, факультеті, мамандығы, курсы толық көрсетіледі. Одан кейін жетекшісі, мектеп оқушысы болса, оның пән жетекшісі, осы арада ол туралы мәліметтер беріледі. Ал пән жетекшісімен қатар ғылыми жобаға ғылыми тұрғыда кеңесші болатын, ол жоғары оқу орнының оқытушысы болады. Ол адамның толық аты жөні, дәрежесі, оқу орны, қаласы көрсетіледі. Және ол қай қалада орындалып отырған жұмыс, қай жылы орындалып отырған жұмыс, ол да көрсетіледі екен. Жалпы ережеде көрсетілген талаптарға сай болуы тиіс. Және мұқаба бетте, одан кейінгі жоспарда беттер нөмірленбейді. Осыны ескеріңіз. Ал енді ғылыми жобаның мұқаба бетінен кейін мазмұны немесе жоспары көрсетіледі. Осы жоба жалпы негізінен міндетті түрде кіріспе мен қорытындыдан негізгі бөлімнен және пайдаланылған әдебиеттер бөлімінен тұрады. Негізгі бөлімнің өзі екі немесе үш тараудан, оның өзі ары қарай жіктеліп көрсетілетін болса, тараушалардан да тұруы мүмкін. Ал мына тұста сіздерге мұқаба бетте, одан кейінгі жоспарда, мазмұнында қалай рәсімделеді осыны көрсетіп отырмыз. Ғылыми жобаның жалпы кіріспе бөлімнен бастап құрылымына түсінік беріп өтейік. Кіріспе бөлімде не туралы айтылады? Бұл арада біздер қазір жалпы сипаттамасы, өзектілігі, мақсат міндеттері, тақырып бұған дейін кімдер зерттеді, зерттелу деңгейіне сіз қалай шолу жасайсыз, қандай ғылыми жаңалықты ұсынып отырсыз, өзіңіз осы бағытта қандай ой тұжырымға келдіңіз, жалпы сіздің жұмысыңыздың құрылымы қандай, бұл кіріспе бөлімде айтылады. Біздер бұдан кейін сіздерге осы пункттерде көрсетілген мәселелерге әрқайсына жеке тоқталып түсінік беретін боламыз. Бірақ сіз бұл арада бір нәрсені ескеріңіз. Жас зерттеуші осы тақырып төңірегінде бірден үлкен бір ғылыми жаңалықты ашып тастамауы да мүмкін. Бірақ сіздің білім алушыңыздың, жас зерттеушінің осы ғылыми жобаны жазуға, қорғауға, жалпы ізденуге дейтін қызығушылығы оянып, осы бағытта бұл жас білім алушының өзіндік бір тәжірибесі қалыптасатын болса, бұның өзін біз үлкен жетістік деп білуіміз қажет. Міне біздер схема түрінде ғылыми жобаның кіріспе бөлімінде қандай жағдаяттар, мәселелер қозғалады, осыны сіздерге көрсетіп отырмыз. Яғни тақырыптың өзектілігі, зерттелу деңгейі, мақсат міндеттері, ғылыми жаңалығы, қорғауға ұсынылатын тұжырымдар, жалпы жобаның құрылымы жөнінде осы кіріспе бөлімде схема түрінде көрсететін болса, осы мәселелер қарастырылады.
Енді осы кіріспе бөлімде жаңа біз санамалап айтып кеткен мәселелердің ішінде жалпы сипаттамада жоба туралы түсінік қысқаша шолу ғана беріледі. Ал енді осы мақсат міндеттерді көрсеткен уақытта нақты мақсат айқын көрсетілуі тиіс. Сіз мысалға мүлдем басқа бағыттарға кетіп, көп мәселелерге тоқталып отырмай, қысқа нұсқа айқын тілмен мақсатыңызды және сол сіз өзіңіз дайындап отырған жоспарға сай оның міндеттері ашылуы тиіс. Сонымен қоса тақырыптың зерттелу деңгейін жаңа айтып кеттім, қорғауға ұсынылатын ой тұжырымдар қандай болады, ғылыми жаңалығыңыз осы кіріспе бөлімде көрсетіледі. Ал зерттеу әдістеріне келетін болсақ, енді әдебиет тануға қатысты, әдебиет тарихына қатысты ғылыми жобаларда жалпы сол сіз белгілі бір ақын жазушының, драматургтың шығармашылық мұрасын зерттейтін болсаңыз, сол шығармашылық лабораториясы, зертханасы қандай, ол қаламгерге тән қандай ерекшеліктер бар, өзіндік жаңа қаламгерлік қолтаңбасы қандай, осыған сіз баса назар аударуыңыз тиіс. Осы орайда әрине тарихи салыстырмалы әдіс, жүйелі талдау әдісі, немесе тарихи танымдық тәсілі, жинақтау, логикалық сараптау әдістері қолданылуы мүмкін. Ал дерек көздерге жаңа тақырыпқа сай талданатын көркем әдеби шығармалар, немесе хрестоматиялық еңбектер көрсетіледі. Егер сіз жазушының әдеби мұрасын зерттеп отырған болсаңыз, оның қандай төл туындылары бар хрестоматиялық еңбектер дегенде осыны айтып отырмыз. Және ғылыми жобада жоспарға сай сізде 2 немесе 3 бөлім болуы мүмкін, ол кіріспеден, қорытындыдан, әдебиеттер тізімінен басқа. Осыны сіз нақты қысқа нұсқа тағы да көрсетіп отыруыңыз керек. Ал енді негізгі бөлімде не айтылады? Бұл әрине әрі теориялық, әрі практикалық бөлім болып табылады. Сонда бұл бөлімде жоспарға сай сіздің тақырыбыңыз толық тянақты түрде мазмұнды ғылыми еңбектерге сілтеме жасай отырып ашылуы қажет. Сіз алдыңызға қандай мақсат қойдыңыз, басты өзіңіздің ұстанып отырған идеяңыз қандай, осы негізгі бөлімде толықтай дәлелденуі керек. Егер сіз бір нақты жаңағы ақын жазушының шығармашылығына, олардың бір поэтикасына, немесе белгілі бір көркемдік жанрлық ерекшеліктеріне талдау жасайтын болсаңыз, әрине мысалдар арқылы дәлелдеп отырасыз. Осы орайда ғылыми еңбектерден бөлек нақты жаңағы қолжазба туындылардан, жарыққа шыққан көркем әдеби еңбектерден үзінділер көрсетіледі. Ғылыми зерттеу еңбектеріне сілтеме міндетті түрде жасалуы қажет. Біздің көп жағдайда жас зерттеушілердің жіберетін қателіктері сілтеме жасалынбайды, бір әдеби деректерден өзінің жазған жұмысындай тұтас тұжырымдарды әкеліп салып қояды. Осындай қателіктерді жіберуге жол берілмеуі қажет. Негізгі бөлімнің өзі жаңағы 2 немесе 3 бөлімнен, ол әрі қарай тараулардан тұрады. Және әр бөлім мен тараудың арасында байланыс болуы керек. Әр тарауда әр түрлі тараптағы бағыттағы әңгімелерді айтудың қажеті жоқ. Енді тағы да осы негізгі бөлімге мына рәсімделу түрін көрсете отырып, біз тіпті анау тақырыптар қалай жазылады, немесе жаңағы қандай бағыттар қозғалуы тиіс, осыны тағы да мысалдар келтіре отырып түсіндірейік. Негізгі бөлімдегі әр бөлім тараулар бас әріптермен қою бояумен жазылады. Негізгі бөлімдегі жаңа тарау, мұнарада бірде бір деп көрсетіп отырмыз ғой, жаңа парақтан басталады. Ал егер бірінші бөлімде 2 тарау болатын болса, бірде бір жаңа парақтан басталса, бірде 2 ол жаңа парақтан басталмайды. 2 аралық жол тасталып, яғни 2 пробел ғана тасталып, бірінен соң бірі ретімен кете береді.
Ал екінші бөлімде бұл тағыда міне жаңа парақтан басталды. Осыған қоса тағыда айтып кетуіміз қажет. Жаңағы міндетті түрде осы тақырыпқа қатысты зерттеу еңбектеріне, авторларына қосымша мәліметтер беріп кетіп отыруға болады. Бірақ ұзын сонар бір жаңағы өмір баяндарын салып қоюдың қажеті жоқ. Содан кейін сілтемені көрсетіп отырған уақытта міндетті түрде тік жақшаға алынады. Ол жаңағы еңбек ең алдыменен сіз пайдалану ретіне қарай, егер ең бірінші кіріспе бөлімде тақырыптың зерттелу деңгейі деген кезде бірінші, екінші, үшінші жаңағы зерттеу еңбектеріне тоқталатын болсаңыз, сол рет санымен кетіп отырады дағы. Енді тік жақшада нешінші әдебиет үтір қойлады, ол сол әдебиеттің нешінші бетінен алынып отыр, осындай тұрғыда көрсетілуі қажет. Және осы негізгі бөлімде сонымен қоса сіз мысалдар келтірдіңіз, талдадыңыз, өзіңіздің ой-пікіріңізді, тұжырымдамаңызды міндетті түрде көрсетіп отырасыз. Ал қорытынды бөлімде осы сіз айтып, талдап, зерттеп өткен ғылыми жобадағы негізгі жаңағы бөлімдерді қысқаша нұсқа, қысқа да нұсқа тұрғыдан тиянақтап, тұжырымдап, және осы жас зерттеуші өзіндік көзқарасын идеясымен түйіндеп отырады. Және осы қорытынды бөлімде жобаның мақсатына сәйкес жас зерттеуші өзінің ұсынысы мен пікірін білдіреді. Ал енді әдебиеттер мен интернет ресурстарды қалай көрсетуіміз қажет? Әрине, ғылыми жобада пайдаланылу ретіне қарай дізімделіп көрсетіледі. Ал мына осы әдебиеттерді рәсімдеген уақытта ең алдыменен автордың аты жөні, ол кітаптың аты, қай кітап қандай қаладан шықты, бас-бас қандай, шыққан жылы неше беттен тұратындығы көрсетілуі керек. Ал егер бұқаралық ақпарат құралдарына сілтеме жасалатын болса, сол сілтеме беріліп отырған тұста автордың, мақала авторының аты жөні, газет журнал басылымның атауы, шыққан жылы нөмірі тағы да көрсетіледі. Ал электронды ресурстарға сілтеме жасайтын болсаңыз, ол ресурстың өзінде де автордың еңбегі отыр ғой, автордың аты жөні, материалдың атауы және алынған сайт содан кейін барып көрсетіледі. Енді осы ғылыми дерек көздермен жұмыс жасау барысында ескеруге тиісті тағы да мынандай жағдаяттар бар. Ғылыми дерек көздерді анықтай отырып, жас зерттеуші, ізденуші библиографиялық көрсеткіштермен жұмыс жасауға үйренеді. Және әдебиеттер тізімінің соңғы 5 жыл көлемінде шыққандығын назарда ұстағаныңыз жөн. Бұл ғылыми жобаның басты талаптарының бірі болып табылады көп жағдайда. Библиографиялық еңбектерді сіз оқушыға, ізденушіге, студентке дұрыс бағытын беріп ұсына білуіңіз керек. Мәселен, Абай Құнанбаевтың шығармашылығы жөнінде болатын болса, мысалға Абай Құнанбаевтың өмірі мен шығармашылығына қатысты библиографиялық көрсеткіштер болады, соны пайдалануды ұсынуыңыз қажет. Басқа да ақын жазушылардың өмірінен немесе шығармашылығына қатысты библиографиялық көрсеткіштер қазақ тілінде немесе орыс шет тілінде де алынатын жағдайда болса, тіпті нұр үстіне нұр болады. Ғылыми жобаны осылай дайындап болғаннан кейін оның қоса рәсімделетін қосымша құжаттары бар. Ол үш тілде ғылыми жобаның қандай бағыты болды, не туралы осы мәселе үш тілде аннотация түрінде жазылады. Қазақ тілінде, орыс, ағылшын тілінде. Одан кейін міндетті түрде жаңағы жетекшінің пікірі, бұл арада біз жетекші деп, пән жетекшісін ғылыми жетекші деп көрсетуіміз мүмкін. Оның қолы қойылады, ол және егер мектеп оқушысы болса, мұғалімнің сол мектебінің жаңағы жұмыс жасайтындығы жөніндегі мөрімен расталып отырады. Кеңесші ретінде ғылыми жобаны жазушы, зерттеушіге кеңесші, ол жоғары оқу орнының ғалымы болуы мүмкін, ол рецензия береді, бұл арада да қолыменен және мекеменің мөрімен расталуы керек.
Міне, мұнарада біз пікір жаңағы пән мұғалімі мәселен пікір беруі мүмкін, ғылыми жетекші ол рецензия береді. Бұл, міне, ол осындай тұрғыда рәсімделеді. Біріншіден, жоғары оқу орны оқытушысы жаңағы зерттеуші ғалым ретінде рецензия жасатын болса, пән мұғалімі жаңағы пікір береді. Ал осы пікірде немесе рецензияда не айтылуы керек? Ғылыми жобаның жалпы сипаты, маңыздылығына баға беріледі. Ал енді сонымен қоса әр бөлімге рецензент қысқаша талдау жасап кетіп отырады. Осы жағын ескергендеріңіз жөн. Жоғарыда айтып өткеніміздей, ғылыми жобаны жазу барысында жас зерттеуші күнделік толтырады. Осы тақырыпты алған күннен бастап, ғылыми тақырыпты қалай таңдады, таңдауына түрткі болған жағдаяттар қандай, осы тақырыпқа қатысты қандай ғылыми зерттеу еңбектерін оқыды, көркем әдеби шығармаларды сұрып табалды ма, жоба қалай жазылды, қалай рәсімделді, толық аяқтап шыққан күнге дейін күнделік толтырылуы керек. Оның құрылымы, мәселен, сыртқы мұқаба бетінде жас зерттеушінің аты жөні, егер оқушы болатын болса, мектебі, студент болатын болса, оқу орны көрсетіледі, зерттеу тақырыбы көрсетіледі, ғылыми жетекшінің, ғылыми кеңесшінің аты жөні көрсетіледі. Ал енді сол ғылыми жоба орындалған жердегі маман өз қолымен растап мөрін қоятын күнделікте жалпы осы зерттеушінің жасаған жұмыстары кезең-кезеңімен сипатталып көрсетіледі. Жетекшісі күнделік мазмұнымен таныса отырып, әр параққа растап қолын қояды. Сонымен қоса сын ескертпе ұсыныс пікірлерін айтып отырады. Ал енді сын ескертпе болған жағдайда жас зерттеуші сол кемшіліктерді қалай жойды, қалай жұмыс жасады, оны да көрсетіп отырғаны жөн. Міне, қымбатты тыңдармандар, ғылыми жобаны жазу барысында біз сіздер басты назар аударып алатын, орындайтын жайттар қандай, бүгін осы мәселелерге тоқталдық. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет, сау саламатта болыңыздар.